Даун синдромы мен сал ауруына шалдыққан балалар бүгін арнайы арт-терапия бағдарламасына қатысты. Ерекше күтімдегі балақайлар түрлі түсті қағаздарды құрастырып, ойы өрнек жасады, сурет салды. Ертегі кейіпкерлердің қатысуымен алуан түрлі ойындар ойнады. Нұр Отан партиясы мен Астана сурет галереясы бірлесіп, баламай орталығының бүлдіршіндеріне осындай сый жасады. Арт-терапия оң әсер ететіндіктен аурудан айығып кетуіне септігімізді тигіземіз дейді ұйымдастырушылар. Арнайы мамандандырылған орталықтың Елордада бірнеше бөлімі бар. Онда 3 пен 18 жас аралығындағы және 18 жастан жоғары 105 емделуші бар. Мамыр айында бізде осы балалар оңалту орталығында, республикалық балалар оңалту орталығында болды. Міне қазір осы баламай қоғамдық қорында өткізіліп отыр. Келешекте енді әр ай сайын басқа да осындай оңалту орталықтарында өткізу жоспарда бар.